желтоқсан айы естесің. Дауыл боп бұрғап ескенсің, азаттық күйі қашаннан көкейін елдің тескенсің. Бұрқ етті қазақ баласы, кеудеде өршіп наласы, алаңға қарай ағылды, таусылып барлық шарасы. ...1986 жылғы желтоқсан оқиғасы шын мәнінде еліміздің тәуелсіздік, еркіндік жолындағы алғашқы өскіні еді. Бұл жас буыны қатпаған демократия мен сол кезеңде әлі де қуатты тұрған жүйенің тұңғыш рет бетпе-бет соқтығысуы еді. Желтоқсан оқиғасы қазақ топырағында ұлттық сананың намысы жетелеген жаңа әрі қайсар буынның келгенін әлемге паш етті. Ел бостандығы мен тәуелсіздігі жолында құрбан болғандардың қатарында Ербол Спатаев, Сәбира Мұхамметжанова, Кенжегүл Молданазарова, Қайрат Рысқұлбеков, Мырзақұл Әбдіқұлов, Түгелбай Тәшенов, Қайыргелді Күзембаев, Ләззат Асанова сынды ержүрек қазақ жастары болды.